Бүгінде Ақжар ауданында ауқымды шаруа атқарылып жатыр. Мұнда әлеуметтік маңызы бар нысандар, үйлер салынуда, көшелерге жарық шамдары орнатылуда. Бұдан бөлек шетелдік технология бойынша тұрғызылған жылыжайда өнім көлемін арттыратын арпа өндірілуде. Бұл облысымыздағы бірегей жоба маңызды іспен ауданда жұмыс сапарымен болған аймақ басшысы Құмар Ақсақалов танысып, өз бағасын берді. Сюжетке назар аударайық. Облыс әкімі ең алдымен Ақжарқын ауылдық округіне ат басын бұрды. Мұнда былтыр мектеп жөнделіп, биыл 13 көшеге қиыршық тас төселіпті. Одан бөлек басты көшеге жарық шамдары орнатылған. Ауыл потенциалы жоғары елді мекендердің қатарында. Былтырдан бері мұнда Күнгейден және Нұр-Сұлтаннан қоныс аударушыларға арналып баспаналар тұрғызылуда. Ал үстіміздегі жылы жергілікті мәдениет үйін қалыпқа келтіру жұмыстары қолға алынған. Осы мәдениет үйіміз Қасым-Жомарт Тоқаев президентіміз арқамызда биылғы жылы еңбек бағдарламасымен 19 миллион 400 мың ақша бөлініп, Петропавл Альянс деген жеке шаруашылық қожалық отып, 28 мамырдан бастап жұмыстар жүргізіліп отыр. Төбесі бәрі істелініп, металлочерепица салынып, бір сәнін келтіріп, ішіндегі ішкі жұмыстары жұмысталып отыр. Жөндеу жұмыстары 80%-ке аяқталған. Мәдениет үйінің бірінші қабатында фитнес зал ашылады. Ғимарат айдың соңына дейін қолданысқа беріледі. Шаруамен танысқан Құмар Ақсақалов жағдайды бағамдай келе ең алдымен сапаға баса мән беру керек деді. Сонда ғана жасалған іс халықтың көңілінен шығады. Осы балаларға арналған мәдениет үй ғой. Солай емес пе? Сондықтан ол көп функционалдық мәдениет үй болу керек. Тек қана Совет үкіметінің кезіндегі бір зал ғана емес, қазір киноға да ешкім бармайды ауылға. Тіпті бір кинотеатр болса. Солай емес пе? Сол спортпен кәдімгі шұғылдану керек. Үлкендері, жастары барлығы осы жерге келіп, түрлі кружоктар болса жақсы болады еді. Келесі аялдама Дәуіт елді мекені. Мұнда 2017 жылы бекет шаруашылығы 600 басқа шақталған сүт фермасын ашқан болатын. Ал бүгінде фермада күніне 900 мың литрге дейін сүт сауылады. Оны күн сайын Гормолзавод серіктестігі алып кетіп отырады. Қожалық басшысы Марат Шапеновтың сөзінше, ақтың 1 литрі 145 теңгеден саудаланады. Оған тағы мемлекет тарапынан берілетін субсидияны қосыңыз. Бір сөзбен айтқанда өте тиімді іс. Марат Шапенов 3 ферма ашып отыр. 3 ферма. 2 жылдың ішінде. Меніңше қандай жақсы жұмыс. Басқа сол шаруа қожалығының басшыларына да үлгі алу керек. Мүмкіндік бар. Мемлекет жақсылап көмектесіп жатыр. Қаражат бөлінуде. Қаражаттан ешқандай қиындығы жоқ. Қаншама алсаң да мүмкіндік бар. Солай емес пе? Істеу керек жұмыстар. Мүмкіндікті пайдалану керек. Дәл осы кәсіпкер былтыр 900 басқа шақталған бордақылау алаңын да салған. Осылайша ауыл халқын жұмыспен қамтып, елді мекеннің әлеуетін көтеріп отыр. Тіпті оңтүстіктен қоныс аударушыларды жұмысқа алып, оларға баспана тұрғызуда. Тағы бір айта кететін жайт, фермерлік қожалық былтырдан бастап гидропониканы игеріп, жылыжайды ашқан. Онда мал азығына қоспа ретінде пайдаланылатын арпа өсіріледі. Біздің мақсатқа түскен получение зеленого корма. Күніне 1,5 тонна алып отыр. Бір басқа қазір 3 килограммнан беріп отыр. Сосын кормовая добавка болды, как зеленый корм болды, неге сенаж қосып отыр. Соның арқасында біз надойды көтеріп отыр. Бұл шетелдік технология және өңірде алғаш рет қолданылып отыр. Фермерлік қожалық базасында облыс әкімі ауданның бір топ диқанын жинап, атқарылған және атқарылуы тиіс жұмыстардың жайын сұрап білді. Бүгінде ауданда 246 шаруашылық бар. Олардың 25-і ғана мал шаруашылығымен айналысады екен. Осы орайда аймақ басшысы фермерлерге мал ұстауға кеңес берді. Вот я всех сельхозников еще раз предупреждаю, что... Ескертемін, алдағы уақытта заңнамаға өзгерістер енгізілуі әбден мүмкін. Мысалы, егістік алқаптар бар, бірақ мал шаруашылығымен айналыспайтын серіктестіктерді мал ұстауға итермелеу ғажап емес. Көнбесеңіздер, бастапқы уақытта айыппұлмен құтылуларыңыз мүмкін. Бірақ уақыт өте келе мал ұстамайтындар ұстайтындарға жерлерін босатып берулеріне тура келеді. Өйткені қаншама жайылымдық алқаптар бос пайдаланылмай жатыр. Бекет шаруашылығы биыл тағы бір ірі жылыжайдың құрылысын бастады. Оған көкөніс пен жеміс жидек егіледі. Осылайша тауарды сырттан әкелмей, аудан халқының сұранысын қанағаттандырмақ ниетте. Аймақ басшысы іс сапары соңында аудан орталығы Талшықта болды. Мұнда ол жергілікті жас кәсіпкерлермен кездесті. Бұдан бөлек жаңа қонақ үйдің құрылысын, орта мектеп пен орталық стадионда жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарының барысын бағамдады. Мәселен, стадионда жаңадан газон төселіп, жүгіруге арналған жолақтар жасалуда. Ал маңынан волейбол және баскетбол алаңы салынып жатыр. Бөлінген қаражат 52 миллион теңгеге жуықтайды. Качество искусственного газона как? Качество очень даже лучше, чем у нас казахстанского производства.
Аудан әкімі Ербатыр Мадияровпен әңгіме барысында Құмар Ақсақалов оңтүстік өңірлерден солтүстікке қоныс аударушыларға жағдай жасау мәселесін де көтерді. Айта кеткен жөн, биыл көшіп келушілерге арналып облыс бойынша 800 үй тұрғызылады. Оның 59-ы Ақжар ауданына тиесілі.